23 қаңтар күні Назарбаев зияткерлік мектебінің өз-өзін басқару ұйымы «Таза лайф» атты акция өткізуде. Бұл акцияның ең басты мақсаты ол біздің мектебімізде жұмыс істеп жатқан персоналдың еңбегін бағалай білу, еңбегін түсіну, олардың қалай жұмыс істеп жатқан, қандай қиындықтардан өтетінін түсіну болып табылады. Әрине, сырттан қарағанда жеңіл болып көрінеді, бірақ шын мәнінде келгенде өте қиын жұмыс болады. Осылай біздің мектептің көшбасшылары әрбір жерді алып, персоналдың жұмысын атқаруда. Наша задача – это помыть полы, вытереть окна, лестницу, вот эти перилы. Цель самой акции – это более уважительно относиться к тех персоналу, который выполняет эту довольно тяжкую работу, то есть уважать их труд, который делает в школе.